Ассалаумағалейкум, құрметті достар! Қалайсыңдар, амансыңдар ма? Сіздермен бірге Тимур Абув, яғни Абув Плей арнасы. Арнаға қош келдіңдер, лайктарыңды басыңдар. Білем, достар, мен біраз уақытқа жоғалып кеттім. Енді бұйырса, бұл каналда көптеген видеолар шығатын болады, күтіңіздер. Лайктарыңызды басыңыздар, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Бүгін бізде осындай керемет картада біз өзіміздің видеомызды түсіруді жалғастыратын боламыз, достар. Маған бұл картаны құпия түрде, осы картаны біреуден сұрап алдым. Оның кім екенін айтпай ақ қояйын, барлықтарыңыз білесіздер, біліп тұрған шығарсыздар. Так, короче, достар, бізде осындай керемет карта. Мына жерде менің базам. Че то менің базам айналасында жабық тұр, түсінбедім неге екенін. Так, Абув Плей дейді. Так, и мынау не тағы? Ема, достар, ана жоғарыға қараңдар. Ё-моё, ар жағында дракон тұр. Оппо, не бар деп ойлайсыңдар, достар? Айтыңдаршы, не бар деп ойлайсыңдар? Так, маған қызық болып тұр, төменге жазып кетіңдерші. Ё-моё, достар, дәл қазір мен кіретін боламын. Опа, опа, кірейін дедім. Оппо, достар, достар, бұл деген Нубини Писанин, яғни брейнроттар базасы, достар. Ема, неге, қалай? Мынау деген дракон базасы, элефант базасы, есок чух чихуахуа дейді. Ай, вы, достар, спагетти базасы дейді. Ема, анау вообще потолок қой. Біз деген брейнроттар базасындамыз, достар. Яғни мынау дүкен дейді. Так, дүкен Нубини Писанини 1 доллар тұрады, яғни 1000 доллар тұрады, 100 миллион. Ойбой, не деген бағалар мынау, достар? Так, біздерде, так, достар, бұл жерде, мына жерде чихуахуа базасы тұр. Ал мына жерде, ема, достар, қараңдар, кішкентай қылып істеп қойыпты. Мына жерде өзіміздің кішкентай Сэмми, достар. Мә, достар, қалай ойлайсыздар? Мына жерде біреу сатушы болу керек қой негізі, иә? Ешкім жоқ ау деймін че то. Мына жерде сатушы болмаса, біз мына дүкендерді біз аша алмаймыз, достар. Так, не істесек болады? Мүмкін, бүкіл жерді көріп шығамыз, иә? Мүмкін, ішінде бірдеңе бар шығар, бәлкім. Қарап шықсақ, қалай қарайсыңдар? Так что лайктарыңды басып, арнаға тіркелуді ұмытпаңдар, достар. Так, мен біріншісінен бастаймын. Так, мына жерде дүкенде ешкім жоқ. Ешкім болмағаннан кейін мынаның барлығы ашыла береді деп ойлаймын негізі ше. Қалай ойлайсыздар? Төменге жазып кетуді ұмытпаңдар, лайктарыңды басыңдар. Так, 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 мен басып көремін. Ей, мына басылмайды ештеңе, достар. А, басылады екен. О, ема, мына жақта ешкім жоқ қой, достар. Мына жерде ешкім жоқ. Так, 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 екіншісін ашайықшы, кәне, екіншісін. Жесток дейді. Ема, ана тілдеріне қараңдар, тілдерінен сілекей шығып жатыр ғой. Ей, не мынау? Ей, пәләкәт. Так, ашамыз ба, достар? Дайын болсаңдар. Ей, мынау неге ашылмайды? Ей, о, ашылады екен. Давай. Мәссаған, достар, барлығы пустой ғой мына жерде. Меніңше, мына жерде сатушы болмағаннан кейін, мына дүкенде сатушы болмағаннан кейін, бұл жерде ештеңе жоқ, достар, менің ойымша. Бірақ мен үміттенемін, басқа да базаларда ішінде өте құпия брейнрот бар деп ойлаймын, достар. Так, ал, достар, дайынсыңдар ма? Мен ашсам, қалай қарайсыңдар? Бір, екі, үш, төрт, бес. Дайынсыңдар ма, достар? Ал мен ашам, кәні. Ё-моё, достар, тағы да пустой база, достар. Неге? Ё-моё. Так, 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 мынаған шығамыз ба? Не істейміз, ей? Біз не істейміз? Мынаған шығамыз ба? Мынау бізде спагетти туалеті вроде, иә, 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 спагетти туалеті. Ана секіреміз. Бір, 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 опа. Ей, мынау неге мінбейді? А, давай. Ема, саған ал, керек болса. Мінбейді ғой мынау. Опа, достар, мініп аласың ғой, короче. Так, кеттік. Ал уақыт жоқ бізде, достар, уақыт жоқ. Так, мынау ема, мынау спагетти туалеті. Мына көздеріне қараңдар. Так, бұл жақта не бар өзі? Мұны міне аламыз ба? Міне алмайды екенбіз, иә? Так, достар, егер де сіздер осы видеоға лайк бассаңыздар, яғни спагетти базасының ішінде бір брейнрот шығуы мүмкін, достар. Так что осы видеоға аямай лайктарыңды басыңдар. Бастың ба, бауырым? 3 секунд уақыт беремін. Бір, екі, үш. Че там, бастың ғой, иә? Ал кеттік. Ал тағы да пустой база, достар, тағы да. Неге? Ё-моё, достар, бағана айтқандай. Ей, не болып кетті мынау? Бағана айтқанымдай, меніңше, сатушы болмағаннан кейін, яғни ана жерде базаны сататын, яғни базаларды сататын сатушы болу керек, Сэмми немесе, яғни қарапайым сатушы болу керек. Так, бізде келесі база, бізде дракон, достар. Ойбай, үміттенемін, мына жерде бірдеңе бар шығар деп ойлаймын ше. Бірақ білмеймін, достар, ше, ойланып тұрмын. Мүмкін, сіздер төменге лайктарыңды бассаңыздар, может, бірдеңе шығып қала ма деп ойлаймын да. Егер шықпаса, бұйырғанын көреміз. Дайынсыңдар ғой, иә? Мен басам. Басылмайды, басылмайды емес, басылады екен. Бір, екі, үш, төрт. Мен қарамаймын, мен қарамаймын. Че-то ана жерде ештеңе жоқ сияқты ғой, иә? Бірдеңе бар шығар хотя бы, иә? Тағы да ештеңе жоқ, тағы да ештеңе жоқ. Кетші бар, көзіме көрінбей. Тағы секіре аламын ана жаққа. А, болмайды екен, ә, болмайды екен, достар. Има, достар, не істейміз де? Короче, достар, бізде соңғы шанс, соңғы мүмкіндік. Бұл базарда бір брейнрот, яғни өте мықты легендарный брейнрот болмаса, келесі жолы обязательно сатушы алып келетін боламын, яғни мына базаларды маған сататын сатушыны әкелетін боламын. Мүмкін, сол кезде бізде өте мықты легендарный брейнроттар бола ма дегенім. В общем, бір сөзбен, достар, көрейік. Ал соңғы үмітім Элефанто базасында, достар. Может, бірдеңе беріп қалар. Ей, мынау қайтадан түсіп кетті ғой, ё-моё, қайтадан мінемін ба, не? Так, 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 так. Ал, достар, соңғы үмітім, соңғы шансым. Осы жерде бірдеңе болмаса, просто келесі видеоны күтіңіздер. Сол кезде обязательно өте мықты легендарный брейнроттарды алатын боламыз. Потом сіздерге сол брейнроттарды подарить ететін боламын. Ал басыл енді. Ей, мынау. Так, бірдеңе бар деп ойлаймын. Ал так, достар, сіздер қалай ойлайсыздар, ішінде бірдеңе бар ма? Қандай брейнрот бар деп ойлайсыңдар? Меніңше, жоқ, ештеңе жоқ. Айттым ғой, достар, ештеңе жоқ, ештеңе жоқ, достар. Е, иә, достар, өкінішке орай, ештеңе жоқ, ештеңе таба алмадық. Ал кеттік. Ал, иә, достар, барлықтарыңызға рахмет. Осымен біздің видеомыз аяқталды. Келесі видеода өте мықты сатушыны әкеліп, осы брейнроттарды өзімізге сатып алатын боламыз, яғни брейнроттар базасын өзімізге сатып алып, ішінен мықты легендарный брейнрот шығатын болса, сіздерге подарить ететін боламын. Барлықтарыңызға рахмет, барлықтарыңызға рахмет. Видеоға лайк басын. Барлықтарыңызға рахмет. Видеоға лайктарыңызды басыңдар, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар, достар. Барлықтарыңызға рахмет. Көріскенше, қойды, достар.